Жүрек жарды ақ тілегін айтуға жас түлектердің ата-аналар атынан сөз Дәулетова Бегайымның атасы, ардагер ұстаз Өмірбаев Дәулет Қазбановичке беріледі. Құрметті ата-аналар, қонақтар және ұстаздар, жас түлектер, бүгінгі бір ұмытылмас, естеріңде мәңгі қалатын керемет бір кештеріңнің мерекесімен құттықтаймын. Бүкіл ата-аналар атынан үлкен ізгі тілек айтуға рұқсат етіңіздер. Біз ата-аналар осындағы қанаттары қатайып, үлкен өмірге аяқ басқалы тұрған түлектерді осындай дәрежеге жеткізіп, осындай өмірге қадам басқызғай отырған үшін осы ұстаздар қауымына үлкен алғысымызды айтқымыз келеді. Сіздердің алдарыңызда басымызды иеміз. Рахмет сіздерге. Ал енді түлектер үлкен арманның бір асуын асып, үлкен өмірге жолдама алып, кәмелеттік жасқа толып, енді бір үлкен асуға қарай өмір жолына қадам бастыңыздар. Осы күндеріңізді әрқашан ұмытпай еске сақтай жүріңіздер. Алтын ұя мектептеріңізді ұмытпаңыздар. Бүлдіршіндей болып, бүлдіршін болып осы мектептің табалдырығын аттаған едіңдер. Міне, ұлдар ер жетіп, қыздар бой жеттіңдер. Осы мектепте үлкен жетістіктерге жеттіңдер. 42 әріпті ұқтыңдар, әліппені жаттадыңдар, үлкен білім алдыңдар. Сондықтан осы алтын ұя мектебін ұмытпайды деп сенеміз. Үлкен өмірге қадам басқан қанаттарың талмасын, ақ жол тілейміз. Рахмет.